Сәлем, достар, эфирде репост, сіздермен бірге Назым Қайрат. Әлеуметтік желіде ең көп талқыға түскен тақырыптарға шолуымызды бастайық. Газ құбыры қатып қалса, от шағып жылытып алыңыз. Алматы облысы Талғар ауданының әкімдігі осылай жасаған. Бұл бейне жазба қазір желіде желдей есіп жүр. Өздеріңіз байқағандай, мұнда жұмысшылар құбыр маңында резеңке баллондарын өртеп жатыр. Әкімдік өкілдері бұған Қотырбұлақ ауылын сумен жабдықтаудың бірден бір жолы өзен екенін. Ал құбыр желісін 2015 жылы мердігер компания салғанын және күннің күрт суытуына байланысты үсіп жүргенін мәлімдеді. Тиісінше су құбырлары қатып қалған. Оны қайта қалпына келтіріп, ауыл тұрғындарын сумен қамтамасыз ету үшін әкімдіктегілер осылайша тың тәсілді қолдануға мәжбүр болған. Нәтижесінде құбырдағы мұз еріп, түйткілді мәселенің түйіні тарқатылды, дейді әкімдіктің баспасөз қызметі. Оқырмандар бұған түрлі көзқарас танытуда, ендеше комментарийлерге құлақ түрелік. Тездетіп патенттеп алу керек қой бұл тәсілді. Шетелдіктер көрмесін, үйреніп алады. Ауа ластанса құбырды ойлауға шаман келмей қалады. Басқа жолмен жылыту керек еді. Естімеген елде көп деген осы. Жүре берсең, көре бересің. Төреғали Төреәлі тағы да жұрт назарында. Әншінің аңшылықтан кейін түскен мына бір суреті қазір жаһандық желіде қызу талқыға түсуде. Оқырмандар алуан түрлі пікір білдіріп жатыр. Жазықсыз аңды атып қана қоймай, оны желіге жүктеген. Бұл қаншалықты дұрыс? Жан жануарға жанашырлық таныту деген қайда, деп өз наразылықтарын білдірсе, енді бірі аңшылық ата кәсіп. Қанжығасы майланған екен, оны жариялаудың еш әбестігі жоқ, деп әншіге қолдау көрсетуде. Ресми дерек көздерге сүйенсек, ұлы дала баласы аңды мылтықпен атпағанын, оны тазы иттің аң аулау барысында ұстап алғанын айтқан. Инстаграм парақшасындағы фото суретті де әп сәтте өшіріп тастаған. Ал экология министрлігінің өкілдері ауыл шаруашылығы министрлігінің 2015 жылғы бұйрығына сәйкес түлкі аулауға 1 қарашадан 15 ақпанға дейін рұқсат етілетінін мәлімдеді. Десе де тиісті лицензия болуы шарт. Бірақ мұндай фотосуреттерді жариялау жануарларға қатысты зорлық-зомбылықты насихаттау болып саналады. Сәйкесінше қазір Алматы облысы полиция департаменті істің мән-жайын анықтап жатыр. Полиция нәтижеге құқықтық баға береді, дейді жауапты орган қызметкерлері. Енді көліктен шамадан тыс бөлінетін ластанған газ бен шулы бәсеңдеткіш үшін айыппұл салынбақ. Тәртіп бұзғандарға алдымен ескерту беріледі. Заңға бағынбаса 10 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Екінші мәрте жаза басқандарға 20 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл мөлшері қарастырылған. Ал заңды тұлғаларға 2-ден 5 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл көзделген. Желі қолданушылары бұған қоршаған орта тазалығын ескеруде бұл әрине дұрыс шешім шығар. Алайда мұндай заң шығармас бұрын алдымен елге әкелетін жанар жағармайдың сапасын дұрыстап, жолдарды жөндеу керек, деп пікір білдіруде. Елдегі автокөліктердің басым көпшілігі ескі. Сол себепті шетелден көлік әкелуге мүмкіндік болуы шарт, немесе көлік құнын түсіру қажет, деп жатқандары да бар. Медиа саласының мамандары үшін қажырлы еңбекпен жасаған жобасының көрермен көзайымына айналып, олардың жүрегіне жол табуы аса маңызды. Бұл ретте Хабар телеарнасы ұсынған бірқатар өнімдерге тоқталғым келіп тұр. Хабар агенттігі мен Бақыт Қилыбаевтың сценарлық шеберханасы ұсынған «Мен Қазақстанды» және «Қазақстандықтарды не үшін жақсы көремін» киноновелласы шынайы оқиғалардың желісімен түсірілген. Жобада еліміздің әр түкпіріндегі қарапайым адамдардың өмірі баяндалады. Көрермен қауым дәрігерлердің, полиция қызметкерлерінің, курсанттардың, ұстаздардың, спортшылардың және волонтерлардың батыл әрекеттеріне куә болады. Телеөнім ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына арналған. Жақсы түсірілген екен. Әркім өз рөлін жақсы сомдады. Әсіресе Аниса қызымыз. Өмірі жарқын болсын. Керемет түсірілім, жақсы шыққан. Телетуынды жайлы көрермендер тарапынан осы сынды көптеген комментарийлер, толассыз хаттар келіп жатыр. Демек шығармашылық ұжым еңбегінің еш кетпегені. Сол сияқты Полигон телесериалы мен Димаш шоу жобасы да көрермендердің ыстығы класына бөлінуде. Ал бұл туындылар қалай түсірілді? Режиссер кім? Қанша адам ат салысты? Ол туралы бағдарламамыздың алдағы сандарында айтатын боламыз. Желіде белсенділік танытып, қызықты, актуалды пост жазып тұрыңыздар. Біздің көрсетіп қалуымыз әбден мүмкін. Қайта қауышқанша!